Атырау облысында елбасы тапсырмаларын жүзеге асыру мақсатында арнайы экономикалық аймақ құрылмақ. Мұнда мұнай химиясы өнімдерін шығаратын технологиялық парк жасақталады. Химиялық кешен өнімдерін тек ішкі нарыққа ғана емес, экспортқа шығаруда жоспарда бар. Технологиялық парк маңына шағын және орта бизнес саласының қалың шоғыры орналасатын болады. Арнайы экономикалық аймаққа қарасты химиялық кешеннің жылдық өндірістік қуаты 1 миллион тоннадан асады. Мұнда бутадиен, полиэтилен, полипропиленнен жасалынатын өнімдер шығарылмақ. Жобаның жалпы құны 7 миллиард ақш доллары. Продукция, которая будет производиться на нашем. Біздің зауыттарда өндірілетін өнімдер ішкі және сыртқы нарыққа шығарылады. Атап айтқанда, Еуразиялық одақ аясында алдымен Ресей мен Беларусь, одан соң Еуропа елдері, Түркия мен Қытайға тауар экспорттауды жоспарлап отырмыз. Мұнай химиясы кластерімен айналысатын арнайы экономикалық аймақтың өндірістік алаңы 3,5 мың гектарды алып жатыр. Мұнда ірі инвесторлармен қатар жергілікті шағын және орта бизнес нысандары да қоян қолтық жұмыс істейтін болады. На территории СС предусмотрен ряд льгот. Арнайы экономикалық аймақ аясында көптеген жеңілдіктер қарастырылған. Сонымен қатар кәсіпкерлерді мүлік салығы мен корпоративтік салықтан босату мәселесі көзделіп отыр. Сырттан келетін тауардан алынатын қосымша құн салығын төмендету, жер телімдерін алушыларға да жеңілдіктер ұсынамыз. Предоставление земельных участков. Президент тапсырмаларына сәйкес мұнда полимер және пластмассадан күнделікті тұрмысқа қажетті дайын тауар түрлерін өндіретін шағын және орта бизнес өкілдеріне ерекше көңіл бөлінбек. Арнайы экономикалық аймақта болашақта 20 мың адам жұмыс істейтін болады. Оның 10 мыңы тұрақты жұмыс орны. Орта есеппен алғанда химиялық кешенде жылына 2,5 миллиард ақш долларының өнімі өндіріледі. Бекен Әлирахым, Темірлан Султанғазы, Амантай Мәтенов, Атырау облысынан.